сәлеметсіздер ме қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар терезеден тырс тырс етіп жаңбыр тамшылары ұрғылайды сен ояусың ба ұйықтап қалма біздің әуенімізді тыңда біз сен үшін әлекке түсіп жатырмыз дейтіндей гүлназға онсызда гүлназ қараңғы бөлмеде терезе әйнегінен сыртқа көз тастап бір өзі ғана ояу жатыр сыртта қап қараңғы аспанда жұлдыздар көрінбейді тек көрші керуеттегі келіншектің ақ жамылғалары ғана ағарын ағарыңқырайды жаңа туған нәрестелерін қысқа күнде бес алты рет емізуге әкеледі мұрындары пысылдап ұйқыдан көз ашпайтын қол басындай бір бір жапырақ бөпелерін емізудің өзі бұларға аш шаруа емес қазір тұяқ серппей жатқандары да сондықтан шығар екі жастың келісімі екі жақтың ата анасына екі басқа әсер етті бірақ екі жақада бірдей ұнаған жоқ гүлнәс өз жұмыстары өзгерістері әрі жеке басындағы жаңалықты айтып сіңілісі арқылы үй ішіне хабар жіберді ата анасы әсіресе анасы әлпештеп өсірген қызын қимай гүлнәс әлі тым жас қой он тоғызға енді толды тұрмысқа шығуға асықпасын үйге қайтсын осы арадан бір қызмет қарастырамыз деп ойланып мұңайып қалған көрінеді ал зикоша жақ болса ашуға мініп әкесі тіпті қатты кетіпті оқуын бітіруге азақ қалды дипломын алған күні ауылға қайтсын жақсы қызмет дайындап қойған осы арада шаруа қожалығын басқарады малмен айналысады байлықтың астында қалады қалада жүріп қаңғығанын тоқтатсын үйленем десе таңдап қойған қызымыз бар деп әкесі қатал үкім айтыпты бірақ екі жақтан рұқсат жоқ болса да гүлнәз бен зикоша жаңа өмірлерін өз бетінше бастап кеткен еді жалдаған пәтерлері қаланың шетіндегі бір оңашалау үй болатын гүлнәз ешқашан жұмыссыз қарап отыруды білмейтін коменданттық қызметті аяқ асты үзілген соң ол енді жеке кәсіпкерлікпен айналсам деп шешті қолда бар тиын тебенін жиыстырып бір машинаны жалға алды қала ортасындағы наубайханалармен шартқа отырды сонымен күніне орталықтан шеттегі шағын ауданға тәтті тоқаштар апарып сатады қалай екені белгісіз жұмысы бірден ақшырып кетті ерте кетеді кештеу келеді зикоша мұның жұмысына қой деген жоқ өзінің бұрын гүлназ көрмеген жан достарын көп болып шықты жан жақтан түрлі шетелдік машина мінген жігіттер күні түні үйлеріне келіп жататын кей кезде зикоша мұның қолына уыс уыс ақша береді бұл қайдан келді көп дүние ғой десе ауылдан апам жіберіпті әкемнен жасырып оның үстіне мені де қарап жүр дейсің бе біздің де өз бизнесіміз бар деп мәз мейрам болды базарға барып ет мет әкеп бір әдем тамақ жасап жібересің бе деп қиылатын гүлназда сөз жоқ үйіп төгіп жеміс жидек сөмке толтырып ет мая келіп, өз шаруаларының ара арасында қазан қазан ет асылады бәрі рахаттанып ішіп жеп рахметтерін айтып алғыстарын жаудырып жөн жөндермен кетеді екеуара ұрыс керіс даудамай деген болып көрген емес қолы тимей қалған күндері зикоша немесе жігіттердің кез келгені қазан ошаққа ері кірісіп кетіп кез келген тамақты дайындап жіберетін ата анасын дос жарандарын сағынып кей кейде ғана уайымдап қалмаса гүлназды басқа жақтан қинаған ештеңе болған жоқ әйтеуір уақыттың зымырап өтіп жатқаны бірде байқалса бірде байқалмайды тапқан ақшасын жиыстырып бұл кезде шахтаның жабылып қалуына байланысты біраздан бері жұмыссыз отырып қалған әкесіне денсаулығына орай пенсияға сәл ертерек шыққан анасына көмек берсем деп қана армандайды ғой ата анасының бұған ренжіп қалған көңілдерін сүйтіп қайтармақшы еді гүлназ бір жолы жұмысы ертерек бітіп гүлнәз үйге әдеттегіден кештетіп емес ертерек келді қолындағы заттарды ауыздағы бөлмеге қалдырып өзі сырт киімін шешіп ішке енді ас жақтан бір жағымсыз иіс шығып жатыр екен бұл не нәрсе бұл қандай иіс деп есікті ашып ас бөлмесіне кіріп еді терезе қасында зикоша тұр ал жанындағы екі жігіт плита үстінде үлкен шөміште бір нәрсе қайнатып жатқан тәрізді не екені белгісіз бәрі гүлнәзді көріп сасқалақтап қалды бұл не деген иіс үйді түгел алып кетіпті ғой деді гүлнәз ей жай жігіттер шөп қайнатып жатыр біздің бек пен осман сәл ауырып қалыпты күз емес пе суық деген болу керек төргі бөлмеге жатқызып қойдық деді зикоша үні бір түрлі сенімсіздеу солай ма ауырса дәрігер шақыртқан жөн шығар қызуын өлшедіңдер ме мен градусникті іздейін деп гүлназ мұның басып төргі бөлмеге өтті мұндайда сүйкімсіз иіс болады екен ау төргі бөлмеде қалың көрпе екі жігіт дөңбекшіп домалап жатыр ұйпа шаштарын ыңырсыған тістенген бұзылып кеткен сұп сұр түрлерінен көріп гүлназ шошып кетіп кері жүгіріп шықты зикоша мыналар өлейін деп жатыр ғой скорыйға звондашы деді телефон жармасып жо жоқ гүлназ дәрігер шақыруға болмайды қазір ана шөпті ішіп алып тынышталады олғандай шөп мыналардың түрі сұмдық қой сонда бұлар не әлгі нарко деп бір бі енді ғана ұққандай гүлназдың көзі бақырайып таңырқап сөзінің аяғын айта алмай қиналып буын буыны құрығандай қасында тұрған орындыққа сылқ етті сен қорықпа гүлнәз бұлар саған тиіспейді мен тұрғанда олар жай әншейін деп зекоша елпектеп гүлнәздің не деп жұбатарын білмей сасқалақтады сонда қалай сен де осылармен бірге қосылып осы шөпті ішіп шегіп жүрсің бе жо жоқ гүлнәз гүлнәз енді ешкім жоқ екінші бөлмеге жүгіріп шығып не істерін білмей отырып бір отырып бір тұрды артынан зикоша жүгіріп жетті не деген сұмдық зикоша мен сенен мұндайды күткен жоқ едім мына жігіттердің бәрінің бизнесі белгілі болды олай емес гүлназ біздің бизнесіміз таны таза коммерция товар тасимыз арзанға аламыз қымбатқа сатамыз ал мыналардың бұл екеуінің жағдайын мен өзім кеш біліп қалдым жә жә зикоша мен алдағанды жек көремін өзім өтірік айтпаймын сенің өтірігіңнің қажеті жоқ бітті мен кетем гүлнәш жүгіріп шабадан тауып алып киім кешектерін жинастырды зикоша әбден шасты тоқташы гүлнәз сен алдымен мені тыңдап алшы мен бәрін түсіндірейін зикоша үлкен аюдай қорбаңдап үй ішінде әрі бері жүгіріп жүрген гүлнәздің соңынан қалар емес түсіндіретін ештеме жоқ мен өзімнің қандай көр соқыр болғаныма таңғалам? екі жылда сенің бір ісіңнен сын көзіммен қараған емес екенмін не айтсаң да соған сене беріппін енді жоқ бітті себебі бәрін өз көзіммен көріп отырмын шабаданын көтеріп есіктің алдына барып қалғанда зикоша одан бұрын табалдырқа жетіп тізерлеп отыра қалды кешір гүлнәз менен бір қателік кетті жігіттерге еріп бірнеше рет қана шектім анашаны менің денсаулығым мықты ғой маған мүлде әсер еткен жоқ білмеймін зикоша деп гүлнәз есік алдында сәл тоқтап оған тура қарады не мен не мына достарың екінің бірі бірақ ол жағын өзің шештеді. деді жашқа толы көздерін көріп зикоша аңырап қалды гүлнәз оның иығынан ысырып өзі жылдан басып үйден шығып кетті сырттағы әрі бері өткен елден қысылып гүлнәз тістеніп іштегір әлдебір өкініш күйікті сыртқа шығармауға тырысты екі көзін жерден алмай ілбіп келеді қара күздің сумаңдаған суық желі қойны қонышын аралап аяқ қолымыздай бастады бірақ оған көңіл аударар емес кірпіктеріне ілініп қалған ірі жас тамшылары кейде омырауына түсіп тамады есіктен асығы шығып кеткенмен екі көше өткен соң ақ жүрісі баяулай түсті бақыт бағдарсыз қайда кетіп барады кімге барады қайда болса да қайда түнейді жұрттан асқан ақылды ма әлде шектен шыққан ақымақпын ба гүлнәз амалсыз қаладағы бір досының үйіне баруға мәжбүр болды қалған жағын кейінірек шешпек сол кеште оның артынан қалмай зикоша да жетті әлгі досының үйіне кешір кешір маған сенен қымбат жан жоқ гүлнәз деп досының көзінше аяғына жығылды кейін естіді бұлар сол түні ол екеуінің жалдаған бұрынғы пәтеріне аблава жасалған екен әлгі жігіттердің төртеуін де полиция ұстап әкетті гүлназ орыннан тұрып халатын киіп терезе алдына келді сыртқа іңілді ештеңе көрінетін емес жаңбыр енді ірі тамшылармен емес тұтаса қиғаштай құйып тұр екен гүлназдың әр, -әр жерден человек рожден для счастья дегенді оқығаны бар естігені бар адам бақыт үшін жаратылды деп қай айтты екен осыны естігендер шынында да кісі туған соң ақ алда оны бақыт деген керемет базар күтіп тұрғандай алаңсыз бола ма екен дейді адам дүниеге келеді ол өмір сүруге тиіс өмірі қандай болады оны ешкім дәл білмейді ту не нәрселерді ойлап кеттім қай қайдағы шыңырауға түсіп бара жатырмын ғой өз өмірімдегі қателіктерге кінәларды басқа жақтан іздеп мектепте өмір сүруді үйретпейді деп өзіме жаным ашып тұрғанын қарай көр нағыз сорақылық осы осы кезде кезекші сестра есікті ақырын ашып қасына келіп гүлнәздің арқасынан құшақтап қызым неге ұйықтамай демалмай мұңайып тұрсың түн ортасы болды жата деді жылы үнмен гүлнәз үнсіз төсегіне келіп жатты өзін зорлап ұйықтамақ болып көзін жұмды палатадағы түскі емізіліктер аяқталып балбырап ұйқыға кеткен бөпелерін мейірбикелер алып кеткен соң бір бір қапшық тамақ көтеріп кезекші қыз келді гүлназ дейді күлімдеп қарап терезеге баршы маман келіп тұр гүлнәз терезеге жақындап үшінші қабаттан төменге үңгілді мамасы сырттан бұған қалайсың денсаулығың жақсы ма кішкентайың қалай деп сұрап жатыр жақсы мама бәрі дұрыс екі үш күнде шығып қаламыз е жарайды көкеңнен үлкен сәлем ол да ертең бірісі күні ауруханаға келеді гүлназ анасының ешкім хабарласқан жоқ па деп сұрағыс келіп тұрса да сұрамады анасы болса гүлназдан зейінбек келді ме деп белгісі келіп тұрса да үндемеді ыстық сорпа келдім, жақсылап іш бекер жүрме деді анасы анасы аурухана үйін айналып өткенше көзімен ұзатып салып гүлнәз соңынан ұзақ қарап тұрды оны қайтадан өз жағдайына оралды бұрынғы тұрақтарынан кеткен соң одан жақсырақ көп қабатты үйден екі бөлмелі жарығы мол ыстық суы әзір пәтер жалдап гүлнәз бен зикоша қала ортасында пәтер жалдап тұрды зикоша қолына дипломын алған гүлназға болса әлі екі жыл сырттай оқу керек нарыққа көшкен өмірдің ағынына орай гүлназ енді туристік фирма ұшып жаңа іске кірісті зейінбек өз ісімен айналыса бермек болды ана қала мына облыста жұмыстарым бар деп ол ұзын сонар командировкаға бара бастады мені ұнатпаса ана нашақұр достарынан ажырамас еді әрі ешқашан бөтен қылықтарын байқалмайды үсті басы таза баяғыдай жинақты қалпы деп алай түлей дауылдың арасынан әрең шыққан көңілін өзінше жұбатып жүрді бірақ та ақша жағынан қысыла бастады зейінбек үйде бірнеше апта бойы ештемемен айналыспай бостан босқан жата қоятын болды сенде не жұмыс жоқ па деп сұрайды гүлназ бар ғой бірақ шаршадым автобустан поездқа пойыздан самолетке отырып қанша жерді шарлап келдім нәтижесі нөл аздап дем алам дейді қысқа бәлкім солай шығар деп гүлнәз қазбалаудан қашты өйстіп жарты жылдай уақыт өтті гүлнәз тұңғыш рет өз бойындағы бұрын байқалмаған өзгерістерді сезіп сол ойын зикошадан жасырғысы келмеді зикоша біздің өмірде бір өзгеріс болатын шығар деді күйеуіне күлімсіреп ол қандай өзгеріс меніңше біз нәрестелі боламыз а сонда қалай нәрестелі дейсің бе сен зикоша сонда біз екеуміз өмір бойы қызбен жігіт тәрізді жүре береміз деп ойладың ба жоқ әрине бірақ нарық дегенің мынау қазір біз баланы қалай асырамақпыз менің бизнесім мәз болмай ақша жоқ қаражат тапшы тіпті екеуміз некеге де тұрған емеспіз гүлназ қолындағы кесесін түсіріп ала жаздады жұтайын деген шайын жұта алмай қақалып шашалып қалды рас бұлар некелерін заңдастырмаған несі мұны зикоша дәл қазір неге айтып отыр екеуінің сезімі ешқандай мөрдің күшін қажет етпеген тәрізді еді ғой осыны ойлап үлгергенше есіктің қоңырауы сылдырлай жөнелді гүлназ жөтелін зорға басып есікті ашуға кетті келген зикошаның қарындасы жамал екен қайын сіңлісінің бұдан бұрын телефонмен бірнеше рет сөйлескені бар ал үйлеріне іздеп келуі тұңғыш рет жоғары шық ағаң ете деп гүлнәз көңілі құлазып тұрса да жамалды сыпайы қарсы алды қыз төрге өткенде өзі шай қоюға ас бөлмеге кетті ағалы қарындасты туыстар құшақтасып бір бірінң беттерін сүйді гүлнәз түнде пісірген кесек етті турап әкеліп бір қорап конфетті жаңадан ашып үстелге қойды самаурынды жаңадан қайнатып әкелгенде байқағаны үстел басында жамал мен зейінбек сыбырласқандай ақырын сөйлесіп отыр екен әсіресе жамалдың ерні еріне, еріне тер емес құлағы шалып қалғаны қаланың бақай қысын қайтесің ауылда өзің білетін әлгі бар ғой апамның күндіз ойлайтыны сол дей бергені қыздың атын естіп үлгермеді зикошаға қарап еді ол да бар зейінін қойып қарындасының әңгімесін үйіп қалыпты үстел басында отырып шай құя бастағанда гүлназға жаман көзімен бір қарап қойды да жамал ағасына ашығынмен, апам сені көрмей сары уайымға салынып мүлдем жатып қалды қалада қашанғы жүре береді келсін деп жатыр жұмыстан қол басамай жатыр былай енді деп зикоша күмілжіп ештеңе айта алмады машинасының бензиніне ақшасы жетпей жүрген болар мынаны бер деп сағанды папам берді жамал ағасының қолына су жаңа екі жасыл қағазды екі жүз долларды ұстата салды әкем сонда маған ренжігенін қойды ма деді зикоша өз баласынан өзі безеді екен оның үстіне жігіт болған соң институт бітірген сен сияқты баласынан деп жамал тіпті үлкен кісідей көсілді онда мен қазір ақ жиналамын ауылға жете алмай іш құса болып жүредім. әрі апам ауырып қалды дедің бе зикоша тіпті ұшып кете жаздады енді біраз кесікше гүлнәз қолынан ұстап жібермей қоятындай асықты зикошаның мына қимыл әрекетіне таң қала қарап жаңа бір спектакль көріп отырғандай гүлнәз осынау сұрудың бас аяғының не болар екенін бірден ұға зикошаға қарап қалды осыны байқаған зикоша бұған бұрылып мен кешікпей келем әке шешемді де көрем де қайтам деді дек бірсіп, тіпті жымиған да болды осының бәрінен бір шикілікті сезіп тұрса да бұл қылығын теріс шығармады сол кеткеннен зикоша мол кетті бөтен қалада әлдебіреудің үйінде гүлназ жападан жалғыз қала берді бірақ бұл екеуіне бірдей ерегіскендей өз бойындағы жан біткен жаратылыс иесі күн өткен сайын жарық дүние есігін ашуға ұмтылды гүлназ бірде қуанып бірде мұңайып аяғы ауырлай түсті қыс ішінде ауылдан келген жігіттер гүлназға жайсыз хабар жеткізіп былай деді күштінің құйрығы диірмен тартады деген сол зейінбектің әкесі өзі секілді шіріген бір байдың қызына құда түсіп ұлына дүркіретіп той жасапты үйлендіріпті келіншегі екі қабат ата енесінің қолында көрінеді зейінбек бизнес деп біресе қытайға біресе мысырда сауып жүр екен алпыс күн тасыған су алты күнде қайтады дегенде кері келді осымен гүлназ үшін зикошаның бар хикаясы бітті ата анасының үстінен күн көруге әдеттенген жалқау масылыққа бойы үйреніп кеткен жауапсыз өзімшіл адаммен қалайша бас қосқанын өзі білмейді жақсы мен жаманды ажырата білу қандай қиын еді бірақ қазір күйіне қарап тіпті зейінбек емес өзінің де жақсы жаман екенін ажырата алмайды әке шешесін жерге қаратып кеткенін ойласа өмір сүргісі келмейді тіпті қазір өліп кетсе де жөн болғандай бірақ мына бойындағы шарананы қайтеді бірде жұмыстан шаршап келіп гүлнәз төсегіне жата кетті ештеңеге көңілі соқпады Газетте те оқымады бір кезде есік шырылдап гүлнәздың анасы мен сіңілісі екен құлыным сені осынша қиындықта жалғыз қалдырмаймыз ғой жылауға әзер тұрса да гүлнәз өзін ұстады ешкімнің мүйізіне ұрса түбі сырқырайды деген осы ғой көз жасын тия алмай тұрған анасына жаны ашыды бізді қызым көкең жіберді деді анасы әңгімесін бастап өзім де әкеңнен асалмай алмай қиналып жүредім. жағдайыңды сырттан естіген соң жанымыз жай таппады ел не десе о десін қызымның әке шешесі әлі өлген жоқ Жетім етпейміз деді үйге жүр ауылға жүр деді гүлнәз үндеген жоқ бекерден бекер тәкіп барлыққа баспа гүлнәз саған қазір денсаулығыңды күту керек біздің қасымызда болғаның жөн мейлі көкем сіздер солай шешсеңіздер деп барлығы ауылға қайтты ауылға келіп күлнәс, қыз босанды уақыт зымырады кішкентай қызының есімін айсылу қойды Айсылу 11 айға толды өсіп кісі болып қалды бұл арада гүлнәздың туристік фирмасы да жұмысы тоқтатқан еді оны алып жүруге гүлнәздың шамасы келмеді омыртқасы опырылған адамдай әлсіреп бүтін көңілінің быт шыты шығып талай уақыт ой арманы шашылып қалғандай күйде болды соның бәрін жинап ретке келтіру қажет еді бар күш қайратын жиып осы аралықта көңілін бірте бірте орнына түсіруге тырысты сәбиі ата анасы дос жолдастары қалың тұман арасынан шыққандай бірде орталық газеттерді қарап отырғанда гүлнәз анасына мама мұнай мен газға байкен кен орнында кәрші облысының комбинатына жұмыс істеуге мамандар қажет екен деді анасы хабарландыруды оқып шығып гүлнәз мына бір жақсы жаңалық екен құжаттарыңды жібер бәлкім конкурстан өтіп қаларсың деді басында барам деп нық ойлаған, мен дәл қазір аттанар сәтінде кішкентай қызын ойлап жаны қиналды торғай жаңбыр жауса балапанын қорғайды бұршақ жауса өз басын қорғайды дегендей бір жерден оқыған енді міне өзіне де дәл сондай торғайдың күйі кешіліп тұр әлі емшектен де шыққан жоқ сәбиін шырқыратып қалай қалдырып кетеді алып кетудің және қисыны болмайды осыны сезген анасы гүлназ айсылуды ойлап еш қамықпа мен өзің қызымды ес білгенше бақып берем сен қызметіңе аттана бер жалғыз жүріп қиналам десең пәтерге орналасқан соң сіңіліңді де шақыртып ал ар жағы қиын бола қоймас деп ақыл айтты әкесінің сөзі де қысқа болды балам қарлығаш кішкентай құс болса да алысқа ұшады дейтін сенің әжең маған ал сен адамсың мысықтан мықты хайуан жоқ деп тек тышқан ғана ойласа керек сен ештеңеден қорықпа батыл едің қой балам деп әкесі анасынан кейін гүлнәзді бауырына басты кезінде батасын алмай кеткеніне іштей мүжіліп әкесі отырғанда тіпті дастархан басына жақындамайтын гүлнәздің мына сөздерден соң жөн арқасы шымырланды гүлназ ертең ақ пойызға отырды бүгін автобуспен жүруі керек ата анасымен құшақтасып қоштасып қызының бетінен сүйіп табалдырықтан аттанды абырой болғанда айсұлу жылаған жоқ тойған қозыдай томпиып қана гүлназға қолын қайта қайта бұлғап қала берді анадай жерге барып гүлназ да артына бұрылып қол бұлғады есік алдына шыққан ата анасы да қолдарын бұлғап хош десті гүлназдың күлімсіреген қалпын көріп қуанысып қалды шіркін өмір өзен дегенің арнаны қандай күшті ағысы неткен қатты жолы сонша бұралаң болар ма ол бәлкім сонысымен керемет ғашап шығар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде де плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты ә, жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік